Бүгін көктемнің алғашқы күні. Күн шығып, жердің тотықстай түрленер шағы да келді. Синоптиктардың болжамынша енді күн айтарлықтай салқындамайды. Наурыз айы жылдағыдан жайлы, жылы болады. Алдағы демалыс күндері жауын жауат деп күтілуде. 8 наурызда ауа температурасы күндіз +7-8 градусты көрсетеді. Жалпы жаз ерте басталады. Наурыз айы бұл қыстан көктемге өтпелі маусым болғандықтан бізде жиі суық енулерді байқалады. Сол себептен түн әлі де болса суық болып сақталады. Яғни алдағы болжамдар бойынша жекелеген күндері 12-17-ге дейін аяз түндері болуы мүмкін. Ал бірақ осы қанша дегенмен наурыз айының жылылығы сақталады. Осы наурыз айының екінші декадасында болжам бойынша ауа температурасы 20 градусқа дейін жылынады деп болжануда. Бұл мезгілде тек адамдар ғана емес, жан жануарлардың да сезімдері бір жарады екен. Хайуанаттар бағы қызметкерлерінің айтуынша, көктем келгенде құстар мен жан жануарлар жұбын табуға тырысады. Хайуанаттар бағында жаңа өмір басталады. Разные птицы. Қазір олардың арасында жаңа жұптар құрылып жатыр. Жаңа сезімдер, махаббат сезімі оянуда. Өзара кездеседі, белсенділік таныта бастады. Көктем мезгілі адамдардың көңілін жадыратып, жақсы сезім сыйлайды. Алайда ағзада дәруменнің жетіспеушілігі салдарынан әлсіздік пайда болып, ұйқы басуы мүмкін. Тіпті салдары түрлі дерттің асқынуына әкеледі. Көктемгі негізі ауа райларында көктемгі кезеңде көбінде витаминдер, көбінде дәрумендер қабылдау керек қосымша. Оны өздеріңіз білесіздер, әрбір дәрханада С витаминін сатады, оны қолдану керек міндетті түрде. Және де егерде асқынған жағдайда витаминнің дәрігерге барсаңыз, ол тағы да қосымша микроэлементтердің қосымшасы бар, тағы да витаминдерді жазып береді. Дәрігерлер көктемде таза ауада жиі серуендеп, дене жаттығуларымен айналысуға кеңес береді. Көктемде күн сәулесінен сақтанған жөн. Ал дене бітімін қадағалайтын қыз жігіттер жеміс жидектер мен көкөністермен қоса нан өнімдерін тұтынуды ұмытпау керек. Әли Алмаутова, Жазира Сидахметова, Жәнібек Бимағанбетов, Алматы телеарнасы.